армысыздар, құрметті ұстаздар, оқушылар және қадірменді қонақтар. Тәуелсіздік ең басты құндылығымыз. Тәуелсіздікке қан төгіссіз, бейбіт түрде қол жеткізгеннен кейін ғана елімізді әлемнің өркениетті мемлекеттерінің қатарына қоса алдық. 29 жыл ішінде тәуелсіз Қазақ елін қалыптастырып, нарықтың қиын өткелектерінен аман өткізіп келеміз. Тәуелсіздік күні еліміздің барлық азаматтары үшін орны ерекше мереке деп білеміз. Себебі осынау жүрек жарды қуанышқа толы күнді ата-бабаларымыз ғасырлар бойы армандап күтумен өтті. Сейчас над нами чистое голубое небо и яркое солнышко. Нам повезло жить и учиться в такое мирное время. Мы проводим время с друзьями и родными, а также вместе отмечаем веселые праздники. Кстати, о них. Совсем скоро наша страна отмечает особый для нее праздник – День независимости Казахстана. И мы здесь для того, чтобы воспеть красоту родной земли, чтобы в песнях и стихах рассказать о любви к родине, а также поздравить вас с этим замечательным праздником. The Day of Independence is one of the most significant holidays in Kazakhstan. Our ancestors wanted us to be free. So now, thanks to the courage of our heroes, we are standing here and celebrating the 28th anniversary of independence. Кең байтақ, көз жетпейтін жерім менің, таулы орман, жасыл жайлау көлім менің. Бүгінде бар әлемге даңқың жетті, тәуелсіз Қазақстан елім менің. Құттықтау сөз кезегі мектеп директоры Ахмадиева Құралай Тілеубердіқызына беріледі. Қымбатты әріптестер, құрметті оқушылар мен ата-аналар, баршаңызды ұлы мереке тәуелсіздік күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Рухы биік, намысы берік ұлы халқымыз тәуелсіздікті үнемі аялаған. Сондықтан да халқымыздың тұтастығын сақтау ол біздің мұратымыз. Барлығымыз халық болып ұлы істерді басымыздан өткердік. Дегенмен де қазіргі таңда барлығымыз саналы ұрпақ тәрбиелеп, сапалы білім беру біздің міндетіміз. Тәуелсіздігіміздің мерейі асқақ болсын, тәуелсіз Қазақстанымыз әрқашанда жайнай берсін, жасампаз еліміз тұғыры биік болсын, тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. 6 шілдеде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 80 жасқа толды. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1991 жылдың 1 желтоқсанында алғашқы жалпы халықтық сайлауда сайланған тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш президенті. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тұлғасы ел өміріндегі тұтас дәуірді білдіреді. Оның есімі Қазақстанның халықаралық аренада өзіндік орны бар, қарқынды дамып келе жатқан тәуелсіз мемлекет ретінде қалыптасуымен тікелей байланысты. Елбасымыздың сөзіне жазылған отанына, туған жеріне деген бірнеше туындылары бар. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сөзіне жазылған үш қоңыр әнін қабыл алыңыздар. Үш қоңыр Алатаудың қойнауында әкемнің өзі қалған жайлауында тасқа су гүргір тасып гүлер келе арқарлар жайылатын аймағында ай үш қоңырым туған жерім рахым нұры тұнған жерім ай үш қоңырым тау бесігім жүрегімде мәңгесімін бұл жерде тарих сырдың жандыры бар бабалар тұлпарының дүбірі бар
тұнған жерім, рахым нұры тұнған жерім. Ай, үш қонарым тал бесігім, жүрегімде мәңгесі. Талқанында ай, үш қоңырым туған жерім, рахым нұры тұнған жерім. Ай, үш қоңырым тал бесігім, жүрегімде мәңгесімі. Көрінер сонадай данық маған, шыңында қырандары қалықтанан. Самғаған қыранына құмар қылып, өсірген ұландарын алып далам. Ай, үш қонарым туған жерім, рахым нұры тұнған жерім. Ай, үш қонарым тал бесігім, жүрегімде бүгінгі тәуелсіздік күні мерекесінде ұстаздарымыз да қалыс қалған жоқ. Қарсы алыңыздар, өнер пәні мұғалімі Олжағалиев Даниярдың орындауында «Детство күйі».
Теперь представляем вашему вниманию номер «Чудеса науки» от нашего теневого театра. Thank you.
жақындатып тым алыс, біздің жаққа жеткен екен жылағыз. Егемендік ел бақыты ертеңі, о халайық құтты болсын қуаныш. Азат өлкем күндей күлген шығыстан, асыл елім жан жүректі ұғысқан. Ата бабам аңса өткен бақытым, айналайын Қазақстан, Гүлістан. Осымен біздің салтанатты іс-шарамыз аяқталды. Сіздерді тәуелсіздік күнімен құттықтай отырып, денсаулық, ашық аспан тілейміз. На этом наш праздник подходит к концу. Еще раз поздравляем вас с этим замечательным праздником и желаем всем благополучия. С Днем Независимости!